Отрадная ауылдық округінде 700-ге жуық адам тұрады. Бүгінде ауыл тұрғындарын қынжылтатын басты мәселе мектеп. Ауылдағы білім ошағы 1964 жылы пайдалануға берілген. Содан бері бірде-бір рет күрделі жөндеу жұмысы жүргізілмеген. Ендігі арада бұл проблема ауыл ел бесігі жобасы аясында шешілмек. Школа рассчитана на 320. Мектеп 320 оқушыға шақталған. Қазіргі таңда 50 шәкірт қана бар. 16 мұғалім еңбек етеді. Биыл химия пәніне арналған жаңа кабинет алдық. Ал бастауыш және жоғарғы сыныптар үшін жаңа жиһаз да келді. Жөндеу жұмыстары шілде айының соңында басталған. Оған облыстық қазынадан 100 миллион теңге бөлінді. Қазіргі уақытта жұмыстың 60%-ке жуығы аяқталған. На текущий момент произведены работы. Қазіргі таңда мектептің шатырын ауыстыру мен ішкі жөндеу жұмыстарын жасап жатырмыз. Сондай-ақ жаңа терезелерді орнату жұмыстары да басталып кетті. Нысанда 20 адам жұмыс істеп жатыр. Сондай-ақ Отрадное ауылында жергілікті халықтың тұрмысын жақсарту мақсатында ауыл ел бесігі жобасы бойынша жолдарда жөнделуде. Оған облыстық қазынадан 50 миллион 400 мың теңге бөлінді. Будет у нас отремонтировано 4 улицы. Амангелді, Бақ, Сейфуллин және Тың көшелері жөнделеді. Барлығы 15 мың шаршы метр жол. Оның 12 мыңына асфальт төселеді. Қазіргі уақытта қиыршық тасқұм қоспасын төсеп жатырмыз. Кесте бойынша 42 айында жұмысты толық аяқтаймыз деп отырмыз. Ауылдық округтегі басты мәселе көшелерді түнгі мезгілде жарықпен қамту. Сонымен бірге ауыл клубының құрылысымен ішкі жолдарды жөндеуде күн тәртібінде тұр. В том году у нас өткен жылы 6 елді мекенде ауылішілік жолдар жөнделді, 12 шақырымнан асады. Бұл жолдар кеңес заманынан бері жөнделмеген күйде тұрған. Қазіргі таңда жолдар тақтайды, ең алдымен тұрғандар қуанышты. Бұл ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша Отрадное ауылында жұмыстар басталып кетті. Бұл облыс аумағында ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша 38 жоба жүзеге асырылып жатыр. 90 шақырымнан астам жолды жөндеу жоспарда. Аида Хамитова, Айгерім Бегенова, Жүрсін Өмірзақ, Көкше ақпарат.